Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, тізгінші Шерхан Шамбулова. Еліміздің мемлекеттік қызметінде командамен үдере көшу 19 есеге кеміді. Этикалық құқық бұзушылықтар азайған. Мансаптық сатымен қызметінде өрлегендер саны 4% артты. Орталықта қызметшілердің сапалы құрамы 100, ал өңірлерде 90%-дан асты. Арнайы агенттік төрағасының орынбасары Айгүл Шайымова қазіргі мемлекеттік аппарат халықаралық талаптарға толық сай келетінін жеткізді. Себебі ширек ғасырда Қазақстан дамыған елдердің жетістіктері мен ұлттық мемлекеттік жүйенің ерекшелігі біріктіретін модель құра білді. Дегенмен тәжірибе жинап білімін жетілдірген мамандар басқа салаға ауысып кететін жайттар жиі кездеседі. Оларды ұстап қалу үшін еңбекақы төлемінің жаңа жүйесі сыналып жатыр. Пилоттық түрде 4 мемлекеттік органдарда өткізуде. Ол біздің агенттік, әділет министрлігі және Астана, Маңғыстау облысы әкімдіктері. Маңғыстау өңірін қарасақ, олардың жалақылары корпоративтік сектормен салыстырғанда өте төмен болған. Қазіргі кезде корпоративтік сектормен конкурентоспособный болды. Еліміз алдағы 9 жылда әлемдегі аграрлық экспорттық өнімдер шығаратын ірі өндірушілердің алғашқы бестігінен орын алады. Мұның нақты мүмкіндіктері 2027 жылға дейін етті мал шаруашылығын дамытуға арналған арнайы бағдарламада көрсетілген. Осыған қатысты мәселелер бүгін Павлодар қаласында өткен арнайы жиында талқыланды. Оған Кереку өңірінің ғана емес, Қарағанды мен Шығыс Қазақстан облыстарының өкілдері де қатысты. Мәліметке қарағанда бүгінде елімізде 7 миллионға жуық қара мал өсіріледі. 2027 жылға дейін олардың санын 15 миллионға жеткізу жоспарланып отыр. Соның нәтижесінде Қазақстан қазір жылына құны 30 миллион ақш долларына бағаланып, ет экспорттаса 9 жылдан кейін 2 миллиард 400 миллион ақш долларына жетпек. Арман Евниев аймақтағы ірі шаруашылықтарды аралады. По объему у нас выпуска в сутки 15 тонн. Біз тәулігіне 15 тонна өнім шығарамыз, экспорттау мүмкіндігіміз мол. Ал кәсіпорынның технологиялық қуаттылығын 2-3 есеге дейін ұлғайтуға болады. Жаңа бағдарламадан түйгеніміз мемлекет соған жағдай жасап жатыр. Жан жақты көмек береді. Бұл біздің еңбекке деген құлшынысымызды арттырады. Жахан жаңалықтары. АҚШ президенті Дональд Трамп Сириядан Америка әскерін әкетпейді, және Құрама Штаттар бұл Араб Республикасында ұзақ мерзімге қалмақ. Мұны Франция президенті Эммануэль Макрон жергілікті телеарналардың біріне берген сұхбатында мәлімдеді. Біз Трампты Сириядан кетпеуге көндірдік, дейді Елисей сарайының қожайыны. Осы айдың басында Дональд Трамп Пентагон қарулы контингентінің Сириядан таяу арада шығатынын жариялады. Ал Макронның сөзінен кейін бұл мәлімдемені Ақ үйдің баспасөз хатшысы Сара Сандерс растады. Айта кетсек, бүгінде Сирияның шығысында АҚШ-тың 2000-дай әскери қызметкері күрд және араб отрядтарына қолдау көрсетіп жатқаны белгілі. Ал Испанияда мыңдаған зейнеткер шерулетіп жатыр. Олардың үкіметке қойып отырған талабы зейнетақыны көлемін өсіру. Қариялар қымбатшылық кезінде өздеріне тиесілі қаражаттың мардымсыз өсуіне наразы. Мәселен, үкімет биыл зейнетақыны небәрі 0,125%-ға көтерген, ал мұндағы орташа зейнетақы көлемі 900 еуродан аса. Дегенмен бұл ақша Испаниядағы егде жастағы адамдардың өмір сүруіне жеткіліксіз. Мұндай демонстрациялар бұған дейін наурызда өтіп, оған елдің 300 қаласында тұратын зейнеткерлер қатысқан еді. Сол наразылық акцияларынан кейін үкімет ең төменгі зейнетақы көлемін өсіруге бастама білдірді. Ол туралы заң жобасын енді парламент құптауы тиіс. Ел жаңалықтары. Қазақстан ортақ үйіміз. Осында томмен Астанада Қазақстан халқы достығының 19-шы қалалық фестивалі өтті. Биылғы шара елорданың 20 жылдығына арналды. Байқау аясында 17 этномәдени бірлестіктің шығармашылық ұжымы сахнада өнер көрсетті. Талапкерлер хор, вокал, аспапта орындау, хореография жанрларында бақ сынады. Мәдени орталықтардың бүгінгі тынысын суреттейтін фотокөрме ұйымдастырылды. Фестивальде топ жарғандар Қазақстан халқының бірлігі күніне арналған ауқымды мерекелік концертке қатысады. Қорытындысы бойынша номинация, әр номинация бойынша үздік номерлер, үздік артистер белгіленеді. Фестивальдің қорытындысы бойынша үш жүлделік орын болады. Бірінші жүлде 500 000 теңге.
екінші орынға 300 мың тенге, үшінші орынға 200 мың тенге бөлінеді. Қостанайда Қазақстан композиторлар одағының мүшесі, әнші сазгер Қалибек Герпсалдиннің әндеріне арналған байқау өтті. Көктем қыздар деп аталған республикалық сайысқа елдің түкпір-түкпірінен келген әншілер қатысты. Байқаудың мақсаты қазақтың ән өнерін насихаттау. Ән әлемдегі жаңа есімдерді халыққа таныстыру. Қалибек Дербісалдиннің есімі республика жұртшылығына әуезді әндерімен танымал. Сазгердің бүгінде 100-ге жуық туындысы ән әлемінде өз тыңдаушысын тапты. Көпке белгілі шығармалар отандық танымал эстрада жұлдыздарының репертуарында. Еліміздің түкпір-түкпірінен ат артып келген 20 үміткер 3 күн бойы Қостанайды әсем әнге бөледі. Өте ғажап өтіп жатыр. Бұл енді барлық жерде бар ғой. Мысалы, Алматыда Нұрғисатлен дейіп, Әсет Бейсеуіптің кеші, Таразда Алтынбек Қоразбаевтікі, Қызылордада Кеңес Үсекеевтікі, Оралда кім Ескендір Қасанғалиевтікі, мынау Қостанай облысында маңайдағы бас солтүстік Қазақстан облыстарының ішінде ең бірінші менікі болады. Мен сол үшін бақыттымын. Жалпы көрермендеріме, мені өнерімді сүйетін халқыма, Тобыл Торғай бойындағы азаматтардың бәріне шын жүректен алғысым білдіремін. Композитор Дербісалдиннің әндеріне арналған байқау «Көктем қыздар» деп аталып, ұзын саны 60 шақты ән орындалды. Республикалық өнер додасының бас жүлдесіне Тараздан келген өнерпаз Жанатбек Қадыров лайық деп танылды. Мұны оркестрмен айту үшін адамға жүрек керек біріншіден. Одан кейін не керек? Талғампаздық керек. Одан кейін кішкене әншілікті білдіретін осы оркестр. Біз Қалибек ағаның «Айна көл жағасында» деген ән ең алғашқы орындаушылардың бірі болып саналамыз. Осыдан дәл датасын ұмытып қалып тұрмын. 3-4 жыл бұрын Қалибек ағамыз Оралға келіп концерт берген болатын. Сол кезде осы «Айна көл жағасында» деген әнді Дария екеумізге ұсынды. Ол әнді бізге орындау жүрегімізге жақын, өзіміздің дауысымызға, тембрімізге өте сай келетін ән болды. Әнді жалпы сәтті шыққан сияқты. Әннің әуезімен сөзі өзара қабысса, туындының тұғыры биік болғаны. Мұндай дүние өміршең болады. Әсем әуенді тыңдарманның жүрегіне жеткізіп, орындай білу қажырлы еңбекті талап етеді. Қалибек Дербісалдин сол үдеден шыға білген композитор әрі әнші. Тума талант иесін Тобылдың дүлдүлі ғана емес, қазақтың Қалибегі деп атайтыны да сондықтан. Данияр Сұлтанұлы, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қостанай. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды облысында үздік тәлімгер 2018 байқауы ұйымдастырылды. Аймақта биыл бірінші рет бастау алған сайыстың ақтық сында сайдың тасында іріктелген 8 үміткер бақ сынасты. Бәсі жоғары бәсекеде таңдаулы да талапты тәлімгерлер жаңа қырынан танылды. Алдымен қатысушылар өздерін таныстырудан жарысты, ал педагогикалық жағдаятты шешу кезеңінде үміткерлер қойылған күрделі сұрақтарға тосылмай жауап беріп, өз қарым қабілеттерін байқатты. Ағырғы айналымда тәлімгерлік істегі жеткен жетістіктер мен баламен тіл табысудың жолдарын байқатты. Олар түрлі образдарды сомдап, ән өнерден де кенде еместіктерін көрсетті. Осындай байқауларға қатысу арқылы адамның өзіне деген сенімділік, оқушыларды осындай отанын қорғауға, патриоттық сезім оятуға деген жан-жағын дамытуға деген сезім пайда болады. Енді болашақты ұстайтын осындай тәлімгер болуға мен өзім сенемін. 21-ші ғасырдың тәлімгері ретінде өзімді осы биіктерден көремін деген ойдам. Шынықсаң шымыр боласың. Алматы облысы Іле ауданы Қоянқыс ауылында соғыс ардагері Жұмағали Алпысбайұлының туғанына 95 жыл толуына орай аралас жекпе-жектен республикалық турнир өтті. Жарыс жастардың отансүйгіштік сезімін арттыру үшін және оларды шаршы алаңда шыңдау мақсатында ұйымдастырылған. Оған еліміздің барлық өңірлерінен 9 бен 18 жастағы салмақ дәрежесі 32 мен 40 келі аралығындағы 120 спортшы қатысты. Тілші Нұрлан Асқарұлы материалы. Нұртай Амангелдиев байрақты бәсекеге Маңғыстау облысы Бейне ауданынан келген. Жастайынан спортты сергеткен өрен ауқымды турнирге келу үшін аудандық іріктеу кезеңінде жеңіске жеткен. Сондықтан бүгін алғашқы жекпе-жегінің бірінші раундында қарсыласын ауырту арқылы айқын басымдылықпен ұтып, көрерменнің көзайымына бөленді. Бұл жекпе-жекте маған бұл жарыс оңай болған жоқ. Мен бұл кезде Ричардпен ұттым. Маған осы жарысты үйреткен, тұйымдарды үйреткен Мақсат Ибашев, ағамызға рахмет. Қарсыласың бұрдан танисың ба? Жоқ, мен қарсыласым бұндай болады деп ойламаппын.
шапшаңдықпен техниканы, ептілікпен ерлікті қажет ететін аралас жекпе-жектің бұл түрі күн санап дамып келеді дейді бапкерлер. Осы себепті биылғы турнирге қатысушылардың барлығы осал емес. Олардың арасында мектеп қабырғасында халықаралық турнирлердің жеңімпазы атанып үлгерген спортшылар бар. Бүгінгі біздің өткізіп отырған турниріміздің басты мақсаты мына осы жастарды спортқа баулу және бұларды отансүйгіштікке тәрбиелеу. Осы мына Жұмағали ақсақал сияқты азаматтарымызды мына жастарымызға үлгі ету. Осы аралас жекпе-жек турнирына біздің елімізден белгілі спорт клубтарының спортшылары қатысуда. Оның ішінде мына әлем файтерс сияқты, жекпе-жек сияқты, көкжал сияқты, Сардар Қайсар сияқты мына халықаралық дәрежеде өнер көрсетіп жүрген клубтар мен соның спортшылары осы жарыста қатысып өздерін бағын сынауда. Мамандардың айтуынша, жастар арасында кенже дамыған бұл жарыстың ауқымы жыл өткен сайын кеңейіп келеді. Мұны турнирге халықаралық дәрежедегі төрешілердің қатысуынан аңғаруға болады. Сондықтан алдағы уақытта осы аралас жекпе-жектің деңгейін одан әрі көтеріп, қосымша бокс және қазақша күрестен турнирлер ұйымдастырмақшы. Ал жарыс жеңімпаздары халықаралық сайысқа жолдама алады. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Келесі эфир 17:00-де. Аман сау болыңыздар.